Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге қырыққабат қосылған, яғни капуста қосылған пирожкидің рецептімен бөлісемін. Бұл жерде қамыры өте дәмді әрі ерекше. Видеоны соңына дейін қарап көріңіз. Ең алдымен бізге керегі 250 мл жылы сүт. Оған 3-4 ас қасық қант қосамыз. Шамалы араластырамыз. Енді 1 шай қасық тұз және де 9 грамм ашытқы қосамыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Енді 2 жұмыртқамызды қосамыз. Және де ерітіліп тұрған 150 грамм сары майды қосамыз. Майдың пайызы маңызды емес. Кез келген сары майды қолдансаңыз болады. Және де 600-650 грамм ұн қосып, жұмсақ қамыр жасаймыз. Ұнды 650 граммнан асырмауға тырысыңыз, себебі көп ұн қоссаңыз, қамыр қатты болып кетеді. Дәл осылай жұмсақ қамыр жасаймыз. Қамыр басында қолға жабысуы мүмкін, бірақ араластырсаңыз, біраздан кейін дәл осылай қолға жабыспайтын өте жұмсақ қамыр болады. Бетіне шамалы сұйық май жағып, бетін жауып қойып қоямыз. Қамырдың ұзақ қойып көтеру міндетті емес. Сіз салмасын жасап болғанша тұрса жеткілікті. Міне қамыр бізде жақсы көтерілді. Мен оны басып осылай дайындап қойдым. Салмасына орам жапырақты капустаны қолдандым. Капуста және сәбіз, пияз үшеуін қуырып, бұқтырып алдым. Салмасына кез келген өзіңіз пайдалансаңыз болады. Картошкадан жасауға болады. Енді қамырымызды осылай барлық пирожки біркелкі болу үшін мен 45-50 граммнан осылай өлшеп бөліп аламын. Одан кейін барлығын домалатып, пирожки жасауға ыңғайлап дайындап аламын. Ары қарай видеода көріп тұрғандарыңыздай барлық пирожкиді ортасына салмасын салып дайындап аламыз. Енді біздің пирожкилерімізді 180 градус қызып тұрған пеште 30-35 минут пісіреміз. Бетіне ешқандай жұмыртқа жақпаймыз. Тек қана піскеннен кейін дәл осылай ыстық күйінде бетіне шамалы сұйық май жағамыз. Сол кезде сіздің қамырыңыз өте жұмсақ болады. Сұйық май басында осылай жылтырап тұрғанмен, біраздан кейін ол сіңіп кетеді. Дәл осы рецепт бойынша жасасаңыз, сізде шамамен 24-25 пирожки шығады. Жасап көріңіздер, өте дәмді әрі өте жұмсақ пирожкилер отбасыңызға ұнайтынына сенімдімін. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Ас болсын!